Қазақстан телерадиокорпорациясының алтын орындағы материалдардың бір бөлігі орталық мемлекеттік архивке өткізілді. Мамандар ескі ленталардағы аудио жазбалар мен кинопленкаларды цифрлы форматқа көшіреді. Аталған мекеме осы жұмыспен жүйелі түрде айналысып жүр. Ал ұлттық арнаның алтын орында басқа еш жерде кездеспейтін құнды дүниелер әлі де жетерлік. Дауыстар музейі саналатын алтын қорда 88 мыңнан астам аудио жазба мен 2 мыңнан астам кинопленка сақталған. Мұнда 1925 жылы жазылған әйгілі әнші Әміре Қашаубаевтың даусы, 1917 жылдары түсірілген деректі фильмдер де бар. Оған қоса қор жыл сайын молайып, толығып келеді. Бұл цифрлы Қазақстан мемлекеттік бағдарламасының аясында жасалып отырған іс-шара. Мақсатымыз сол болашақ ұрпаққа аманат қылып алып қалу, соларға жеткізу. Тек қана кітап беттерінен ғана суретін көрмей, дауысын естіп, бейнесін көрсе деген мақсат. Басқа жерде кездеспейтін ұлы тұлғалардың дауыстары мен тарихи кадрларды мемлекеттік архив өкілдері мұқият тексеріп қабылдап алды. Алдағы уақытта тарихи таспалар реттеліп, жан-жақты зерттелмекші. Бұл жұмыс, меніңше, басқа да теле каналдарға, телекорпорацияларға үлгі болу керек. Себебі бұл жерде архивте бұл материалдар біріншіден жүйелендіріледі, сақтандырылады, зерттеледі. Компьютерге түсірілген фономатериалдар зерттеушілер үшін аса қолайлы әрі қолжетімді болмақ. Олар электрондық портал арқылы керек дүниені каталогтан қарап таңдайды. Айта кетейік, қазір мұрағат қорында 30 мыңнан астам кинопленка мен 17 мыңнан астам фоно жазба сақталса, солардың 90%-дан астамы цифрлық форматқа көшірілген. Амангелді Титхан, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.